Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Hyundai Sonata, қараңыздар, 1.6 турбо двигательмен, 2021 жылғы, парктроники, 19 титановые диски, повторитель, бесключевой доступ. Мындай әдемі цветте Sonata іздеген жандарға мынау приблизительно под ключ қазақ номермен 12 миллион теңге болып барады мынау. Қараңыздар, мындай әдемі кожаный салонымен, бесключевой доступ, датчик невидимых зон, полный электропакет, плавающий сиденье, электросиденье. 2021 жылғы американец, полный мультируль, лепестки, электронный щиток прибора, үлкен монитормен, подогрев сидений, беспроводная зарядка.